Қала маңындағы электр пойызының билет бағасы 2 есеге жуық қымбаттады. Біздің арнаға шағым жасаған жолаушылар осылай дейді. Тек электр емес, облысаралық теміржол көліктерінің тасымал құны да 7% өскен. Бағаның шарықтау себебін тілшіміз зерделеп көрді. Билет бағасы 2 есеге жуық қымбаттады деп шу ете түсті арнаға шағымданушылар. Әсіресе электр пойыз жолақысы шарықтап кеткен. Мұны тексермекке біз Астана вокзалына табан тіреген жолаушылармен тілдестік. Пойыз билеті қымбаттады. Қымбаттады. Балалар алды билетті, бірақ қымбат деді. Е, қиын ғой. Билет жоқ еще. Осы жолын келгенде қымбатта болды. Бұрын 1800-ге, 1200-ге алып жүргеміз. Қазір қанша? Қазір 2311 теңге второй класс. Енді қиын болса да балаларға келу керек. Жыл басынан қала маңындағы пойыздардың билет бағасы 37% өскені рас дейді мамандар. Бірақ 2 есеге шарықтады дегенге келіспейді. Әрі билет құны вагон түріне қарай құбылады. Айырмашылығы 400-800 теңге аралығында. Самый длинный маршрут в электропоездах – это Астана-Павлодар. Мәселен, бұрын Астана-Павлодар бағытының бірінші класты вагоны 2496 тенге болса, қазір 3500-ге жуық тенге тұрады. Үшінші класты вагоны былтыр 1900 тенге болса, қазір 2700 тенге, яғни баға 37%-ға ғана өсті. 2 есе қымбаттады деген сөз шындыққа сәйкес келмейді. Бәлкім, жолаушылар сол вагон түрлері арасындағы тарифті шатастырған шығар. Тарифті инвестициялар және даму министрлігі бекітті дейді тасымалдаушылар. Ал министрлік өкілі бағаны өсіру мәжбүрлі шара екенін айтады. Әрі қала маңындағы электр пойыздарының тасымал құны соңғы 5 жылда өзгермегенін алға тартып отыр. Қала маңы арасындағы пойыздардың бағыттарының ара қашықтығы аз мөлшерде болғандықтан ол тасымалдаушының шығын өте алмай отыр. Қазіргі қолданыстағы бар маршруттардың санын сақтап қалу мақсатында сондай-ақ жолаушылар тасымалдау құнынан келетін шығындарды төмендету мақсатында бұл шара мәжбүрлі түрде қолданып отыр. Қымбат билет қалтаң қақса да қарашы халықтың осы бағамен барыс келісі жасаудан басқа амал жоқ. Енді жолақын өсірді екен, қызмет көрсету сапасы да бағаға лайық болса дейді жолаушылар. Ардақ Мұратқызы, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.